Алматы қаласы, Алатау ауданы, номер 181 жалпы білім беретін мектептің 4 сынып оқушысы Рахметілла Нұрислам. Мағжан Жұмабаев, «Туған жер». Бұл жарыққа аяқ басып туған жер, кіндік кесіп, кірін сенде жуған жер. Жасы алтын қайтып келмес күнімде, ойын ойнап, шыбын шіркей қуған жер. Жаратылдым топырағымнан, сен түбім, жалғаны жоқ, бәрі сенен жан тәнім. Сенен басқа жерде маған қараңғы, жарық болар шолпан айым, сен күнім. Тәтті суын дәмі аузынан еш кетпес, қалың уын қыр суынан жер жетпес. Кең даланда ойын ойнап қалсамшы, жазу болып адамзатқа ер жетпес. Балақ түріп, қозы қуып жарысып, батпағында тең құрбымен алысып, түнде ақсүйек алтыбақан, ал күндіз үйретем деп асау тайға жабысып. Адам басы Алла добы деген рас, қалай қалай қуса, солай кетпек сорлы. Кім біледі, мен де шетке кетермін, туған жерім, сені тастап басым жас.